Лас алаң жабай сауда шетсіз шексіз темір сөрелер. Осындай сұрықсыз келбетімен алматылықтардың жадында қалған жайма базарлар бүгінде шаһарда едәуір азайған. Осы уақытқа дейін Алматыда 23 базар модернизациялаудан өтіп, өркениетті сауда саттық үйлеріне айналды. Жалпы соңғы 30 жылда қала базарлары нендей өзгерістерге ұшырады? Сауда саттық қалай дамыды? Әріптесім Сымбат Ноғай солтүстік айналма базарларының тарихына үңіліп қайтты. Алматы барақ халқасының тарихы 1984 жылдан бастау алады. Алғашында бұл бос кеңістікте саудагерлер кітап сатумен айналысқан. Ал 1990 жылдары киім-кешек саудасы қыза бастады. Бұл кезеңде сатушылар тауарын жерге қойып, жайма базар ұйымдастырса, кейіннен ұзын сонар тізілген сөрелер пайда болды. Баста жабай сауда өрбіген барахолка бүгінде адам танымастай өзгерді. Келушілер аяқ алып жүре алмаған ашық алаңда қазір мынадай бірнеше қабатты ғимараттар бой көтерді. Ең алғаш өз кәсібін осы жерде бастаған саудагерлер 30 жылда мұнда үлкен сауда үйлері болады деп тіпті ойламаған. Бұл сауда орнының бүгінгі көрінісі. Жапа тармағай қойылған сөрелер сүріліп, қызыл сызық бойындағы сауда орындары жойылып, зәулім ғимараттар салынды. Жол кеңейтіліп, жерісті жүргіншілер өтпесі, кең автотұрақ орындары пайда болды. Ал ашық аспан астында қаз-қатар тізілген жабайы сауда нүктелері тарих беттерінде ғана қалды. Модернизация енді осы 2014-тен бастап бізде басталды. Жұмын осы қайдың тамамдап, мені бітіп қалдық ұжы. Өте сауда жасағанға қолайлы, бұрынғыдай ұрық жоқ, бәрі жерде бізде бейне бақылау бәрін қойылған. Арман Құдайбергенұлы осы базарда 25 жылдан бері ойыншық және спорт тауарларын саудалап келеді. Еңбек жолында көрмегенді көріп, жауын шашынға да, аптап ыстыққа да шыдап бердік дейді. Тіпті бір кездері мұнда ұрығары жайлағанын да жасырмады. Бүгінде күзет қызметі және бейне бақылау камерасымен қамтылған орынның кәсіпкерлер үшін алаңсыз сауда саттықпен айналысатын қауіпсіз мекенге айналғанын қуанышпен айтады. Қорлықта болды, суықта тұрдық. Жазда ыстық болды, қыста суық болды. Енді қазір бір 7-8 жыл болды ғой, жақсы болып қалды. Жылы жер, қыста жылы, жазда салқын, кондиционер. Керегін осы базардан іздейтін алматылықтар да жабайы сауданың келмеске кеткеніне қуанады. Енді бұрын жабайы еді ғой, жабайы. Қазір жақсы, ойыншықты аяқтан аламын дейсің, сөз жүрін аласың. Не керек дейді саған, өзіңе көмектесе де. Барлығы жабық, барлығы жағдай жасалған. Қыста жылы, жазда салқын, таза. Сауда орталықтарына теңеседі ғой. Айта кетейін, мегаполисте 20 сауда орталығымен 52 базар бар. Соңғы 7 айда Алматы қаласы 5 негізгі макрокөрсеткіш бойынша әлеуметтік экономикалық дамудың өсуін қамтамасыз етті. Сымбат Ноғай, Сағындық Нарықов, Алматы телеарнасы.